талпыныс таңданыстар мен өзгеше қозғалыстарға толы салмақ өлшейік, жаңа кезеңге көшті. Дайын болсаңыздар, бірге бастайық. Замбира алдыңғы жаттығуларына қарағанда бүгін ширақ. Құдды бір серпіліс бардай. Қазір оның алдында ешқандай кедергі жоқ. Психологпен кездесіп, өзін мазалған сұрақтардың жауабын алғаннан кейін ол жаттығуға білек сыбана кірісті. Өз кезегінде жаттықтырушымыз Дидар жағдайды барынша бақылауында ұстап, бағыт-бағдар беріп жатыр. Мұндай қызу қозғалысты көргенде жаныңа жақындауға да қаймығып қалады екенсің. Жә, болат пышақ сабын кеспес демекші. Амалын тауып арықтау жұмысының жай жапсарын сұрап білейік. Кешірерсіздер, соңындай қызық кеттім. Артысты қызу жаттығуға кіріп жатыр екенсіздер. Бұл жаттығудың аты қандай жалпы? Бұл жалпы бізде отырып тұру гантельмен, иық бұлшық еттерін қосылым. Иә. Алға. Кешеге көмектеседі бұл, ең басты. Бұл бізде келесі жаттығу, отырып тұрудан кейін, отырып тұру 10 рет жасаймыз, содан кейін алға шабуылдар. Аяғымыз алдыға қоямыз, және де арқамызды ұстаймыз, екі гантель алдымызда. Отырамыз, демімізді жинаймыз, содан кейін барып көтеріліміз, демі шығарамыз. Демімізді толықтай бүгіліп тұрады, толықтай дүзелмейміз. Отырамыз, демімізді жинаймыз. Жаттығудың жаңа кезеңге көшкені байқалып ақтыр. Әдетте кейіпкеріміз жағатын калориядан екі есе көп жұмсалып жатыр. Замбираға оңай соқпағаны анық. Тәртіпке бағынған құл болмас. Жаттығу жақсы нәтиже беру үшін Замбираның жаттығу арасындағы үзілісін үзбеуіміз керек. Бұлшық ет суып қалатын болса, қан айналым бәсеңдеп қалады. Содан соң бұлшық еттерде әрине суиды. Сондықтан ол бұлшық етін немесе тартып алу мүмкін, немесе үзіп алу мүмкін. Одан да жаман суық тию мүмкін, ол жұ спортзалдан байланысты, кондер қалай жұмыс істеп тұрғанына да байланысты. Кешенді еңбек, артық салмақты жеңбек. Бүгін Замбира үздіксіз физикалық қозғалыс жасап жатыр терлеп. Өзіне сенімді әр басқан қадамы майдың ыдырап, ағзадағы зат алмасудың жаңа жүйесін жасап жатқандай көрінеді. Бүгін арасында жаттығу күрделі болды, қатты қиын жаттығулар болды. Ауыр жаттығулар беріп жатыр. Отырып тұру, алға шабуылдау. Сол бәрін жасап жатырмын, толығымен жасап, бәрі жақсы. Әлбетте, Замбираға аянып қалуға болмайды. Алдында асқақ арманы, артында бүлдіршіндермен сүйікті жан жары. Жүгіру жолағындағы әр қосқан жылдамдығы жақын жандарына апарар сара жол іспетті. Таң шолпан ұсынған білікті мамандар дәл осы қарқынмен мәреге жол бастамақ. Таразының тілі қаншаны көрсетіп, көлем көрсеткіштерін не дейді? Оны әрине жоба соңында біле аламыз. Бүгінгі кейіпкерімізге сәттілік тілейміз.